Әнші Ерке Есмахан желіні шулатқан суретіне қатысты пікір білдірді. Ол өзінің әлеуметтік желісіне мына суретті салып, оқырмандарының арасында қызу пікір астында қалғаны әлі есімізде. Неткен сауатсыздық, мышық деген сөз жоқ қазақта, мысық деген бар. Ас бөлмеде, ас дайындайтын столда кімнен көрдің сылқым бекеш отыратынын, ұят қайда, қазақ қызына жараспайды ғой, тым артық кеттің сен қыз. Ал бұл пікірлерге қатысты Еркенің де айтар өз ойы бар. Сын айталатын оқырмандар қауымы. Енді тыңдайтын кезек сіздерге жетті. Ол жаңағы столдың үстіне шығып отырсын деді. Ол өткені ол бәрі дайындалған декорация еді жаңағы клиптегі. Я клиптен, я мысық та бар клипте сол. Сон біздің Ақтөбе жақта, батыс жақта мышық деп айтады. Соны сынады, неге мышық деп айтасың деп. Білмеймін, біз кішкентай кезімізде мышық-мышық деп өстік. Ал стол емес, ол жерде осындай декорация еді, оны мен ойламаппын да, ол мен үйім емес, күнде тамақ ішіп жүрген жер. Ол сондай жаңағыдай түсірілімге дайындалған жер еді. Иә, аталмыш бейнебаянның бүгінде түсірілім жұмыстары аяқталды. Енді ол жуық арада тыңдармандарына жол тартады. Десе де өмірде қанша адам болса, сонша пікір барынан хабардар Еркенің де өз оқырмандарына айтары бар көрінеді. Көңілің қалатын кейбір кездер болады, енді өйткені өзіміздің қазақтың ер жігіттері батырларымыз деп жүрген жігіт сымақтар ауыздарына келген жазып жатады, сағы жігіт болса да өздеріне тән қасиет емес деп ойлаймын. Өтіп инстаграмда отырып кейбір нәрселерді жазу, қазіргі жігіттерге таң қаламын, неге өйтіп ондай біртүрлі пікір жазатындарына, оны түсінбеймін мен. Ал былайша мындай сын көзбен қарап жазады ғой көбісі, оларға мен үйрендім. Өйткені қазірдің өзінде 2 миллион оқырманы бар, ол ешкіммен мен ешкіммен сөз таластырып біреуге бірдемені түсіндіре алмаймын. Өйткені әрқайсысының өзінің ойы, өзінің пікірі, өзінің түсінігі бар. Сондықтан да мен өз өмірімді сүремін, ал олар сынай ма, демей ма, өздері біледі. Бүгінде барлығынан шаршаған әншіміз ұлы Мүсілімді алып демалысқа аттанды. Ендеше Мысырдың құмы мен Қызыл теңіздің суының сұлулығына мастанып жүрген Еркеге біз де сәтті демалыс тілейміз.